Енді жергілікті мәслихат депутаттары қабылдаған кейбір шешімдер бірден күшіне енетін болды. Бүгін қалалық мәслихат өкілдерімен болған кездесуде алдағы жоспарлар талқыланды. Төрт мұғалімнің қатысуымен болған жантүршігерлік жол апатының ісі сотқа жолданды. Жыл басынан бері көлік апатынан 50 адам қайтыс болды, олардың 9-ы бала. Қайырлы кеш, эфирде кешкі жаңалықтар, студияда Салтанат Оңғар. Төрт мұғалімнің қазасымен аяқталған жол апатына қатысты іс сотқа жіберілді. Көлік жүргізушісіне қатысты іс Қобда аудандық сотында қаралып жатыр. Қобда аудандық сотына абайсызда екі немесе одан да көп адамның өліміне әкеп соққан жол жүрісі қағидаларын бұзды деп айыпталған жүргізушіге қатысты қылмыстық іс келіп түсті. Жүк автокөлігімен соқтығыс нәтижесінде төрт мұғалім қайтыс болып, екеуі дене жарақаттарын алды. Қылмыстық іс жүргізуге қабылдау туралы мәселені шешу сатысында. Еске сала кетейік, 1 маусым күні Самара-Шымкент тас жолы бойында Ақтөбе облысы аумағында Лада Ларгус автокөлігі DAF жүк көлігімен соқтығысып, төрт адам көз жұмған болатын. Төртеуі де педагог, Батыс Қазақстан облысының тумалары. Ақтөбеде де жантүршігерлік жол апаты болды. Оқиға салдарынан 3 адам қаза тапты. Кеше түскі уақыт шамасында Самара-Шымкент тас жолының 765 шақырымында жүк көлігі мен BMW автокөлігі соқтығысқан. BMW автокөлігінің жүргізушісімен көлікте болған 2 адам оқиға орнында қаза тапты. Тағы бір жолаушы қалалық ауруханаға жеткізілді. Тәртіп сақшылары тұрғындарды жол қауіпсіздік ережелерін қатаң сақтауға шақырады. Жылдамдықты асырмай көлік айдау мәдениетін естен шығармаған жөн дейді полицейлер. Қалада тағы да жантүршігерлік жол апаты болды. Оқиға салдарынан 3 адам қаза тапты. Кеше түскі уақыт шамасында Самара-Шымкент тас жолының 765 шақырымында жүк көлігі мен BMW автокөлігі соқтығысқан. BMW автокөлігінің жүргізушісі мен көлікте болған 2 адам оқиға орнында қаза тапты. Тағы бір жолаушы қалалық ауруханаға жеткізілді. Көлік апатынан бір отбасының 3 бірдей баласы қайтыс болып отыр. Бүгін тамыз айының бірі күні халықаралық маңыздағы Самара-Шымкент тас жолының 765 шақырымында BMW автокөлігі мен Mercedes жүк автокөлігі соқтығысып жол көлік оқиғасы орын алды. Соның салдарынан BMW автокөлігінің жүргізушісі мен оның 2 жолаушысы оқиға болған жерде қаза болды. Тағы бір жолаушы түрлі дене жарақаттарымен қалалық ауруханаға жеткізілді. Осыған байланысты Ақтөбе қаласы полиция басқармасы барлық жол қозғалысы қатысушыларын жол қозғалыс ережелерін қатаң сақтауға шақырады. Құрметті жүргізушілер, жол қателікті кешірмейді. Жолда абай және сақ болыңыздар. Статистикалық мәліметтер бойынша облыс аумағында әрбір 2 сағат сайын 10 шақты тәртіп бұзушылық деректері тіркеледі екен. Жол ережесін бұзған жүргізушілердің 70% жылдамдықты шектен тыс асырып жібереді. Тексеру кезінде біздерде көптеген жүргізуші 50% жоғары қысымды жаңағы қан қысымы көтеріліп автокөлікті жүргізіп отыр. Түнімен ұйықтамай айдап осы нәрсені жол оқиғасы көбейіп отыр. Жаңа айттым, 14 адам осы нәрседен қаза болып отыр. Енді бір жүргізушіні тексеріп қарасақ, қан қысымы 220-да 130 болып отыр екен. Сол кезде медицина қызметкерлері шұғыл шара қолданып, сол жерде дәрі-дәрмегін беріп. Жол ережесін бұзатын жүргізушілердің тағы да 30% әсіресе үлкен тас жолдарда қарсы бағытқа шығып кетіп жатады. Жол бойындағы апатты жағдайларға себеп болатын да осындай оқиғалар. Жалпы жыл басынан бері 7 ай ішінде 263 жол көлік оқиғасы орын алған. 50 адам көз жұмып, 400 адам әртүрлі дене жарақаттарын алған. Жол апатынан қайтыс болған 50 адамның 9-ы балалар. Раушан Сесенбаева, Жасұлан Жұбай, Тәулік. Қаладағы қоқыс жәшіктері біртіндеп босай бастады, алайда контейнерлердің маңайы желмен ұшқан тұрмысты қалдыққа толы. Шаһарымыздың санитарлық тазалығына жауапты жаңа мердігер жұмысына кірісіп кетті. Еске сала кетейік, қаланың тазалығына жауапты Клин Сити мекемесі күні кеше өз жұмысын тоқтатқан болатын. Оның орнына АТК қызмет серіктестігі іске қосылды. Шаһарымыздың санитарлық тазалығына жауапты мекеме жұмысына кірісті. Енді мәслихат қабылдаған бірқатар шешім әділет департаментінің сараптамасын күтпей-ақ жүзеге асырылмақ. Қазақстан Республикасының заңнамалық актілеріне енгізілген өзгеріс талқыға салынды. Облыстық әділет департаментінің мамандары мен қалалық мәслихат өкілдері алдағы жоспарларын пысықтады.
Жаңартылған тәртіпке сай енді қала бюджетін бекітіп, бөлу шаралары кезінде депутаттардың дауыс берумен қабылданған мәслихат шешімі бірден күшіне енеді. Бұған дейін бюджет жөніндегі шешім әділет департаментінің құқықтық сараптамасынан өткен соң ғана жүзеге асырылып келген болатын. Бүгінгі семинарда әділет департаментінің өкілдері алдағы жоспарлармен бөлісіп, жұмыс тәртібіндегі өзгерістерді түсіндіріп берді. Азаматтардың құқықтары, бостандықтары, міндеттеріне қатысты немесе кәсіпкерлік субъектілерінің мүдделерін қозғайтын шешімдердің заңнамаларға өзгерістер енгізілген жағдайда уақытылы шешім қабылдауды талап етеді. Бүгін осы орайда Ақтөбе облысының әділет департаменті мен бірлесе отыра осындай мемлекеттік органдар жауапты мамандарына осындай семинар өткізіп жатырмыз. Қалалық мәслихат қабылдаған құқықтық нормативтік актілер атқарушы биліктің қарауынан кейін бірден заңды болып табылады. Ал бұған дейін маңызды құжаттарды дайындауға жарты айға дейін уақыт кететін. 10 күн ішінде құжаттар әділет департаментінің сараптамасынан өтіп, мемлекеттік тіркеуге де 5 жұмыс күні жұмсалған екен. Оларды келісу, сосын мемлекеттік тіркеу сұрақтары қамтылады. Яғни нормативті құқықтық актілерге осы актілерді қалай әзірлеу бойынша ағымдағы жылдың маусым шілде айларында қолданыстағы заңнамаларға бірқатар өзгерістер енгізілді. Жаңашылдықтар пайда болды. Сол жаңашылдықтар туралы бүгін сөз қозғалады. Сосын өзекті сұрақтарға жауап беріледі. Алдағы уақытта халықты әлеуметтік қолдау саласына қатысты қабылданған мәслихат шешімдері әділет департаментінің сараптауынан өткен соң ғана күшіне енетін болды. Департаменттің құқықтық сараптамасын қажет ететін тағы да бірқатар нормативтік құқықтық актілер бар. Ең бастысы қағазбастылықтан арылу, шешімдерді күтетін жергілікті халықтың уақытын үнемдеу, деді семинарға қатысушылар. Раушан Зисимбаева, Жаслан Жбай, Тәулік. Ақтөбеде сапалы электр энергиясына жарымай отырған үйлер бар. Қаланың қақ ортасында тұрып, 50 шақты отбасы жарықсыз отыр. Тұрғындардың бармаған жері баспаған тауы қалмаған. Алайда мәселе жылдар бойы шешілер емес. Эльмира Көшекбай әңгімелейді. Қала орталығында орналасқан 312-ші атқыштар дивизиясында 50 шақты үй 5 күннен бері жарықсыз отыр. Мұнда теміржол саласының қызметкерлері тұрып жатыр. Дені егде жастағылар, зейнеткерлер. Айтар уәждері сол, жарықтың жыра. 10 жылдан бері мәселені көтеріп, әкімдіктің де, қалалық тұрғын үй шаруашылық коммуналдық мекемесінің де есігін талай қаққан. Ашынған жұрт енді сотқа беруден басқа амал жоқ деп отыр. Мен осы үйде тұрғаныма 35 жыл болады. Өзіміздің семьямызбен, балдарым бар, бала шағам жолдасымыз. И бәрімізде железнодорожный доработ жұмыста жасады. Лесы насажение деген здание осы. Солардың қарамағында. Бірінші бірі уақытта жақсы болды біздерде. Осы соңғы 10 жылдың ішінде біздер осындайға тап болдық. Қазір осы уақытта біздер бес қозын еміз. Ешкімге қарамаймыз, ешқандай. А төлеуге төлейміз. Ақшасын келіп алып кетеді. Үшетшіктің нелерін қарап алып кетеді. А бір нәрсе осындай свет сөнген жағдайда біздер бес қозын еміз. Акиматқа да бардық, ЖКХ-ға да бардық. Областной, кеше енді областной сотқа бердік. Ешқандай. Енді білмейміз, кімге барып, кімге қоятынымызды. Жарықтың өшуі соңғы 10 жылда жиілеген, кейде тіпті айлап жоқ болатын кездерде болады, дейді тұрғындар. Шыдамы таусылған жеке үй секторлары генератор қосып қойған. Мұндағы тұрғындар жарықтың ақшасын Ақтөбе энергосынапқа төлейді. Ешқандай қарызымыз жоқ, дейді. Коммуналдық қызмет әр тұрғыннан ай сайын төлем алып отыр. Алайда қызмет көрсетуге құлықсыз, үй біздің баланста жоқ, деп қайырған. Әйтсе де тұрғындардан төлем ай сайын энергосынап мекемесінің шотына түсіп отыр. Үйінде мен әкешем тұратын сияқты, үлкен кісілер олар. Мына 5 күн, уже 6-шы күнге кетті, светтің жоғына. Бүкіл жерге хабарластық, бәрі яямен шығарып салу, бірақ ешқандай баланста жоқ, энергия системаның балансында да жоқ, ешқандай. Бірақ ақшасын шетчік бойынша, есептегіш көрсету бойынша төленіп отыр энергия система, бүкіл ақша. Сол біздің неміз дейтін. Кішкентай жаңбыр жел болды ма, болды, свет сөнетті қалады. Оны дейтін ЖКХ-ға анда-мында звондап тұрып, әйтеуір не істеп аламыз, істеп береді. Мына соңғы күндері вообще қараусыз қалды. Ешкім жаңағы басын дауыртып жатқан жоқ, ешқандай жүргізіп жатқан жоқ. Трансформатор ескірген, оның өзі пластик шығаратын шағын кәсіпорынға тиесілі. Қуаты 50 үйді жарықтандыруға жетпейді. Кәсіпорынның меншігіне өткеніне 2 аптадай болыпты. Әбден тозығы жеткен трансформатордан қайыр болмағасын 2,5 миллион теңгеге жаңасын сатып алыпты. Ертең қондырмақ. Мына базаны 2 жеті бұрын сатып алғанбыз. Осы біздің жеке трансформаторға мына 312-ші атқыштар дивизиясының 1 МБВГ
үйлерінің тұрғындары бізге қосылған екен. Үш күн болды, бізде қазір өзімізде свет жоқ. Мынау десяткіден бізге свет келіп тұр, бірақ біздің трансформатор істен шығуына байланысты қазір свет жоқ. Сол себепті біздер қазір новый трансформатор сатып алып жатырмыз. Бүгін бұйырса оны ауыстырамыз. Сол себепті біздер сонда шығынға ұшырап жатырық. Негізі кеше тұрғындардың жиналысында 3 сағат бірге әңгімелескенбіз. Олар уже 15 жылдан астам осы трансформаторға байланысты екен. Бізде бұл трансформаторға документ бар. Бұл частный өзіміздің жеке трансформаторымыз. Сол себепті біздер қазір светті қосамыз, ол тұрғындарға да светті береміз. Бірақ қала балансына алу жұмыстарын жалғастыра береміз. Энергосистема серіктестігі болса, 312-ші атқыштар дивизиясы бірінші үйден ешқандай арыз келіп түскен жоқ деп отыр. 312-ші атқыштар дивизиясы 1М мекен жайы энергосистема жауапкершілігі шектеулі серіктестігі мекемесінің балансында емес. Трансформатор жеке кәсіпкерлік Жақсылықованың иелігінде. Тұрғындар тек қолданылған жарық үшін ғана төлемді біздің мекемеге жасайды. Ал біздің тарапымыздан қандай да бір шара қолданылуы үшін аталған мекенжай тұрғындары алдымен энергосистема жауапкершілігі шектеулі серіктестігіне ресми жазбаша хат түрінде жүгінуі қажет. Бұл мәселе тұрғындарға және жеке кәсіпкерлік Жақсылықоваға да түсіндірілді. Алайда аталған мәселе бойынша мекемеге ешбір ресми жазбаша хат келіп түспеді. Әзір 50-ден астам шаңырақ жарықсыз отыруға мәжбүр. Өйткені энергосистемаға арыз жазған мен оны комиссия шешеді. Жоғары кернеулі желі өткізу мәселесі қаралады. Ал 10 жылдан бері сабылып жүрген тұрғындардың соңғы үміті прокуратура мен сотта болып отыр. Эльмира Көшекбай, Жаслан Жұбай, Тәулік. Талдықорғанда мас судья көлік жүргізген. Әлеуметтік желіде Талдықорған қалалық сотының судьясы мас күйінде көлік жүргізген үшін тоқтатылғаны туралы ақпарат пайда болды. Қазір қызметтік тексеру жүріп жатыр. Ел жаңалықтары алдағы топтамада. Алматыда көп қабатты үйден шыққан өрт сөндірілді, 31 адам ауруханаға жеткізілді деп хабарлайды Тенгриньюз кезет. Үйдің 1 мен 16 қабатында электр кабельдері жанған. Көп қабатты үйдегі өрт салдарынан 1 адам қаза тапты, 31 адам ауруханаға жеткізілді. Оның 16-сы бала. Алматы әкімі Ерболат Досаев өрттен қаза тапқан әйелдің отбасы мен туыстарына көңіл айтты. Зардап шеккен қалған адамдардың жағдайы тұрақты. Еске салайық, Аккен шағын ауданында ірі өрт болды. Төтенше жағдайлар департаменті Департаментінің мәліметінше үйдің 1-ші және 16-ші қабатында электр кабельдері жанған. Алматыда жасөспірім көшеде кетіп бара жатқан қарияны соққыға жықты деп хабарлайды Спутник кезет. Әлеуметтік желіде тараған видеодан жасөспірім мен қарияның сөйлесіп тұрғанын көруге болады. Кейін бала қарияның бетінен жұдырықпен бірнеше рет соққы жасайды, ал ер адам жерге құлаған. Екінші жасөспірім мұны видеоға түсіріп тұрған. Алматы полиция департаменті бұл деректің Қылмыстық кодекстің 293-ші бабы бұзақылық бойынша тіркелгенін мәлімдеді. Бұл қылмысты жасады деген күдікпен 2007 жылы туған жасөспірім ұсталды, тергеу басталды. Астанада парашютпен секірген 58 жастағы ер адам көз жұмды деп хабарлайды Тенгриньюз кезет. Қайғылы оқиға 31 шілдеде болған. Алматы ауданы полиция басқармасының кезекші бөліміне көп салалы қалалық ауруханадан науқастардың реанимация бөлімінде қайтыс болғаны туралы ақпарат келіп түсті. 58 жастағы ер адамды жедел жәрдем бригадасы Астана Көкшетау тас жолында орналасқан парашют клубынан алып кеткен. Сот медициналық сараптама жасалмақ. Түркиядағы жол апатында зардап шеккен 6 қазақстандық ауруханадан шығарылып елге оралды деп хабарлайды Қазақпарат. Олар кешкі уақытта елге ұшқан, жол апатынан кейін 11 қазақстандық ауруханада ем қабылдады. Тағы 5 қазақстандық Түркияда дәрігерлер бақылауында қалды. Олардың еміне қажетті шығындар сақтандыру полисі есебінен төленуде. Дипломаттар көз жұмған азаматтың туыстығына қажетті көмек көрсетіліп жатыр. Құжаттар рәсімделген соң отандасымыздың мәйіті жақын арада Қазақстан жеткізілуі тиіс. Еске салайық, Түркияның Алания қаласының маңында қазақстандық туристер мінген шағын автобус жүк көлігімен соқтығысты. Салдарынан 3 адам қаза тапты. Біреуі Қазақстан азаматы. Қарағандыда жаппай уланған балалардың жағдайы бір қалыпты ауыр деп хабарлайды Қазақпарат. 4 бүлдіршін қарқынды реанимация бөлімшесінде жатыр. Барлығы да өкпені жасанды желдету аппаратына қосылған. Тағы 5 бала нейро боксерленген бөлімшеге жатқызылды. Олардың да жағдайы орташа ауыр деп бағаланып отыр. Балалардың жаппай улануы бойынша оқиғаға қатысты тексеріс жүріп жатыр.
Талдықорғанда 4 жасар бала бассейнге батып кетті деп хабарлайды Стан Кезет. 1 тамыз күні облыстық төтенше жағдайлар департаментінің бригадасына шақырту түсет. Шақырту бойынша құтқарушылар демалыс орталықтарының біріне жеткен. Мұнда ересектердің қарауынсыз қалған 4 жастағы сәби бассейнге құлап суға батып кеткен анықталды. Жедел жәрдем бригадасы алғашқы медициналық көмек көрсеткен, алайда сәбиді аман алып қалу мүмкін болмады. Осы оқиға бойынша тергеу басталды. Бүлдіршіннің ата-анасы жауапқа тартылуы мүмкін. Дәл қазір арнамызда шағын жарнамалық үзіліс, үзілістен соң көретін ақпараттар легіне назар аударыңыздар. Ақтөбеде жаңа 28 спорт нысаны салынып жатыр, олардың 18-і бұл тапсырылуы тиіс. Екінші тамыз Илин күні, немесе Ильяс пайғамбар күні, бұл күні православ дінін ұстанушылар үшін қастерлі. Сіз жайғана жарнама бергіңіз келеме? Күрделі прайссыз, артық сандармен нұсқаулықсыз. Ақыры таңдаудан шаршадыңыз ба? Бізге сіз жеңіл есептесе аласыз. Небары 3 жарияланым пакеті. Үнемді, ыңғайлы, сыйымен. Рика медиа тобының жарнама қызметімен ойыңызды кәсібіңіз үшін босатыңыз. Қарапайым ұсыныс, дұрыс шешім. Анықтама телефоны 220-250, 222-300. Қаладағы өзекті мәселелер, саясат, білім, ғылым, спорт пен коммуналдық шаруашылық салаларына қатысты маңызды мәселелерді талқылау. Сарапшылар білікті де тәжірибелі мамандармен сұхбат. Сөзіңіз аузыңызда бағдарламасын күн сайын 14:10 және 20:40 көріңіздер. Бұл жай ғана QR код емес. Бұл біздің қаламыздың радиосы. Сканерледе rikatv.kz сайтында онлайн тыңда. Бір рет басып толқын қалес. Дәл қазір қосыл. Газетті телефоныңыздан оқыңыз. Күн сайын және тегін. Еврика әр қашан сізбен бірге. Телеграм және Инстаграмда жазылыңыз. Жаңалықтарымызды жалғастырамыз. Бұқаралық спортты дамыту үшін спорт нысандары балалар мен жастарға қол жетімді болуы керек. Бұл тұрғыда өңірімізде бірқатар игі істер де атқарылуда. Мәселен, Ақтөбеде жаңа 28 спорт нысаны салынып жатыр. Олардың 18-і биыл тапсырылуы тиіс. Жанар Датқызы баяндайды. Ауыл ел бесігі бағдарламасы бойынша 11 спорт нысаны тұрғызылмақ. Жыл соңына дейін Әйтеке би, Қарғалы, Храмтау, Ойыл мен Мәртөк аудандарында 6 спорт ғимаратының құрылысы аяқталуы тиіс. Биыл Ақтөбеде қолданыстағы спорт ғимараттарын алаңдарын қайта қалпына келтіру және жаңарту, сонымен қатар халық тығыз орналасқан орындарда воркаут алаңдарын салу жұмыстары жалғасып жатыр. Ал қала бойынша биыл Чайка бассейні күрделі жөндеуден өтеді. Есет Батыр көшесіндегі мамандандырылған олимпиадалық резерв мектебі мен Қарғалы ауданы, Ырғыз аудандарындағы спорт мектептері жаңғыртылады. Қазір аймақта 28 спорт нысанының құрылысы жүргізілуде. Олардың қатарында шағын спорт мектептері, спорт залдар мен ірі спорт кешендері бар. Дене шынықтыруға арналған тағы 10 ғимараттың құрылыс жұмыстары келер жылы аяқталмақ. Мұғалжар ауданы Еңбек ауылдық округі Сағашилі ауылында 2023 жылдың шілде айында су жаңа спорт мектебі бой көтереді. Жыл соңына дейін аңғар үлгісіндегі 6 спорт нысаны аяқталады. Олар Әйтеке би ауданы Құмқұдық ауылында, Қарғалы ауданы Қосестек ауылында, Дон ауылында, Храмтау ауданы Бөгетсай ауылдарында, Ойыл ауданы Берсиев ауылдық округінің Қаратал ауылы, Мәртөк ауданының Родниковка ауылында 2 спорт зал салу жоспарда бар.
Спортпен шұғылданғандардың барлығы бірде олимпиада чемпионы болуы міндетті емес. Әр адам өзінің денсаулығы үшін айналысуы шарт. Ал спорт нысандарының көбеюі бұқараны спортқа баулудың бірден бір жолы. Жастар арасында бұзақылықты азайтуға да спорт себепші болатын анық. Өңірімізде спортты дамыту мақсатында атқарылып жатқан игі шаралар әлі де жалғасуы тиіс. Жанар Датқызы, Тәулік. 2 тамыз Илин күні, немесе Ильяс пайғамбар күні, бұл күн православ дінін ұстанушылар үшін қастерлі. Ресейде құрметке ие болған алғашқы әулиеге арналған. Олар аштық пен егіннің шоқтығын білдіретін құрғақшылықтан құтылу үшін дұға етумен өткізеді. Ильяс пайғамбар ескі православ дінін ұстанушылар үшін ең құрметті әулиелердің бірі. Илья тек православтар үшін емес, өзге де дін өкілдері үшін сыйлы пайғамбарлардың бірі. Өте таза, мейірімді, адамзатты жақсылыққа үгіттеуге тырысқан тұлғалардың бірі. Үнемі құдаймен байланыста болған, бұл күні жұрт ғибадат жасап, жақсы тілектер айтып, шіркеуге барады, шырақ жағады. Сіз жай ғана жарнама бергіңіз келеме? Күрделі прайссыз, артық сандармен нұсқаулықсыз. Ақыры таңдаудан шаршадыңыз ба? Бізге сіз жеңіл есептесе аласыз. Небары 3 жарияланым пакеті. Үнемді, ыңғайлы, сыйымен. Рика медиа тобының жарнама қызметімен ойыңызды кәсібіңіз үшін босатыңыз. Қарапайым ұсыныс, дұрыс шешім. Анықтама телефоны 220-250, 222-300. Жарнамаңыздың мүмкіндіктерін кеңейтіңіз. QR-коды бар жарнама, Рика ТВ арнасы мен Эврика газетіндегі баннерлерді қарау үшін сіздің сайтыңызға немесе Instagram парақшасына бір рет шерту арқылы ауысу мүмкіндігінің жаңа қызметі. Қараңыз, сканерленіңіз, кіріңіз. Небәрі смартфоныңызды бағыттаңыз. Рика медиа тобының жарнамалық қызметі. Шолхан Уәлиханов көшесі 35, Локомотив кино театры. Телефондары 220 250 222 300. Қаладағы өзекті мәселелер, саясат, білім, ғылым, спорт пен коммуналдық шаруашылық саларына қатысты маңызды мәселелерді талқылау. Сарапшылар білікті де тәжірибелі мамандармен сұхбат. Сөзіңіз аузыңызда бағдарламасын күн сайын 14:10 және 20:40 көріңіздер. Спорт жаңалық.